көркем гимнастиканың әр жаттығуын мінсіз көрсетуге талпынған бұл арулар еліміздің әр қаласынан жиналған. Шымкентте басталған ел біріншілігінде олар өздері жаттығып жүрген спорт мектептерінің намысын қорғайды. Қорытынды жарыста Әлия Юсупованың да шәкірттері сынға түсті. Мен үшін бұл жауапты жарыс, себебі жыл бойы жинаған тәжірибемізді көрсету арқылы өз мектебіміздің намысын қорғаймыз. Бірер сәттен кейін соңғы жаттығуымды көрсетуге шығам. Алдыңғы жаттығуда алтыннан алқа тақтым. Жарыстан соң шымкенттік арулар Мәскеуде өтетін оқу жаттығу жиындарына аттанады. Алина Әділханова, Роза Битова мен Эльжана Таниева бастаған топ одан кейін Азия біріншілігінде бақ сынайды. Айта кетейік, сары құрлықтық сайыс мамыр айында жалауын көтереді. Алдағы Азия чемпионаты спортшыларымыз үшін өте жауапты. Сары құрлықтық сайысты алтыннан алқа тақсақ, олимпиада ойындарына жолдама аламыз. Бұл бізге берілген соңғы мүмкіндік. Шымкентте басталған біріншілік апта соңына дейін жалғаспақ. Өткен жылғы жарыс нәтижесінде 3-ші мегаполис жекелей жарыста топ жарып, топтық бәсекеде 2-ші орынды місе тұтқан еді.